Атырау қалалық ішкі істер бөлімінде жолда қабылдау акциясы өткізіліп, кешкісін рейдтік шаралармен жалғасын тапты. Кентау қаласы аумағында көшелерде және басқа да қоғамдық орындарда тиісті қоғамдық тәртіпті сақтау, қылмыстарды ескерту және жолын кесу мақсатында бірлескен іс-шара ұйымдастырылды. Ұйымдастырылған іс-шара барысында көшелермен саябақтарда және адамдар көп шоғырланатын орындарда патрульдеу жүргізіліп, ұсақ құқық бұзушылықтар жасаған үшін 45 азаматтар әкімшілік жауапқа тартылды. Кәмелетке толмағандардың арасындағы қылмыстық құқық бұзушылықтардың және олардың түнгі мезгілде заңды өкілінің ертуінсіз жүргені үшін ойын-сауық орындарында болуының алдын алу бағытында ойын-сауық орындарына рейдтер жүргізіліп, түнгі сағат 23:00-ден кейін тұрғын жайдан тұрыс жерде заңды өкілінің ертуінсіз жүргені үшін 4 жасөспірімдер анықталып, ата-аналарына әкімшілік шара көріліп, қоғамдағы тәртіп бір шама ретке келтірілді. Патрульдік полиция экипаждарымен апаттылықтың алдын алу мақсатында атқарылған шаралар нәтижесінде жол жүрісі ережелерін бұзғаны үшін 86 жүргізушілер әкімшілік жауапкершілікке тартылып, көлік құралын масан күйде басқарған бір жүргізушінің автокөлігі айып тұраққа қойылды. Кентау қаласы аумағында қылмыстылықтың алдын алу, қоғамдық тәртіп пен жолда жүру қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында іс-шаралар алдағы уақытта жалғасын таппақ.